Бізге Барутоның көздері жайлы ақпараттар аз. Тек оның күші мен қабілеттері жайлы теориялар ғана бар. Ал ендеше неге бүгінгі шығарылымда осыны талдап көрмеске? Бәріне қызық болады деп ойлаймын. Кішкене түсініксіздеу ма? Ендеше түсіндіруге кеттік. Жайғасып отырып алыңыздар, ал біз теория мен талдауға кеттік ендеше. Ағылшын ютубы осы теманы бірнеше рет көтеріп тастаған еді. Сондықтан осы жайлы видео шығаруды ұйғардым. Оригинал нұсқасы мен описанияда қалдырамын. Джоган басқа да традицияларды көшіре ала ма? Ютубта көптеген теориялар бар. Яғни Барутоның көз жайлы. Джоганды бір сәтке қоя тұрып, нағыз конфликтке назар аударайық, яғни Наруто әлемі. Бастапқыда бұлар құйрықтылар, одан кейін Биджуда болып еді. Бірақ Хагарума оны 9 бөлікке бөліп тастады. Әрине оның күшін бөліп тастау үшін. Аниме мен мангада ең көп көздер мен олардың техникалары қызықты болды. Барлығын Барутода жинау үшін авторлар доджутсудың тарихын бізге үтір нүктесіне дейін айтып берген еді. Байқасаңдар, Наруто анимесінде доджутсу қолданушылар мен құдайлар өте көп. Баруто анимесінің авторы Чжэнси Хуан бізге Барутоның көзі, яғни Джоган жай ғана көз деп айтып еді. Демек Барутоның көзі Бякуганда Тенсейганда емес. Әрине білсеңіздер, ол Оцуцуки кланына тиесілі. Джоганға келсек, ол ешқандай да ерекшелік бермейді. Жек жарықтың ішіндегі бір көк көз қана. Және құйрықтылардың тарихына байланысты. Олардың байланысы неде? Қане сіздерге талдап берейін. Ақ немесе күннің түсі. Кемпір қосақтың 7 түсі. Егер сіз оны призмадан өткізіп көретін болсаңыз, кемпір қосақтың 7 түсін көресіз. Ал сонда бастапқыда болған Джоган не болды? Доджутсу ма? Немесе оригинал көз деуге де болады. Оның күші көп болғандықтан біреу оны бөлгісі келеді. Міне бұл бәрімізге таныс Шаринган, Бякуган, Ренеганның қосындысы және басқа да көздердің қосындысы болып табылады. Демек бұл аналогия. 6 жолдың данышпаны Биджуды құйрықтыларға бөлгенде. Баруто кез келген техниканы тез меңгереді. Әрине, Шаринган сияқты емес. Әлсіз емес. Ол Бякуган сияқты чакраны көре алады және Ренеган сияқты түрлі порталдар ашып, оған кіре алады. Тоннери бізге Баруто барлық әлемді жұдырығында ұстайтынын айтқан. Дәл солай Мамашики де оның жай адам емес екенін айтып өткен. Осы екеуінің сөзінен ақ Джоганның басқаларынан биік тұратынын біліп аңғаруға болады. Және де бұл көздің мықтылығы мен қабілеттерін көрсеткісі келді. Тоннери да Урашикидің сөзіне сенген болатын. Наруто. Демек, 6 жолдың данышпаны Наруто болу керек, содан кейін Хагарума. Хамураның орнында алдымен Хината, содан кейін Хамура болу керек. Баруто. Хьюга кланының күшін, жеңіл жұдырықты жасай алады. Демек, ода Хинатаның және Хамураның. Бұл сияқты Наруто мен Хагаруманың да күштері бар. Демек, осы арқылы Барутоның көзі оянды. Осы жер маған қатты қызығырақ. Ал Тоннери мен Хинатаға келетін болсақ, екеуін байланыстыратын ештеңе жоқ, авторлар қателескен. Демек, Барутоға басқаша әсер берген. Бірақ бұл көз арқылы барлық доджутсуларды жасауға болады. Басқа доджутсулар Джоганның бір бөлігі ғана. Оцуцукидің осындай ойынан кейін, менің ойымша Барутоның көзі керемет мықты болу керек. Демек, авторлар оған арнап мықты персонаждар дайындап қойған деп ойлаймын. Оны алда көреміз. Бүгінгі қозғалған теория сізге қандай әсер берді? Не үйрендіңіз және алып қосарыңыз болса, білген ақпаратыңыз болса, комментке жазып өтіңіз. Осы видеоны бағалап, лайк басып, арнаға тіркеліп, қоңыраушаны басуды да ұмытпаңыздар. Сіздердің қолдауларыңыз менің ары қарай дамуыма үлкен көмек береді. Алда әлі жолығамыз, ал сіздермен бірге болған мен NBR KZ. Келесі жолыққанша.